Бір жарым айдың ішінде 76 мың қазақстандық коронавирусқа қарсы екпе қабылдап үлгерді. Осылай деген еліміздің бас дәрігері республикадағы қазіргі эпидемиологиялық ахуалмен бөлісті. Алексей Цойдың сөзінше, осы айдың соңына дейін вакцинаның тағы 180 мың дозасы жеткізілуі керек. С апреля планируется начать вакцинацию. Сәуірден бастап елдің әлеметтік тобына екпе егу көзделіп отыр. Олар 65 жастан асқан қариялар мен созылмалы ауруы бар науқастар. Ол үшін екпе сақтайтын жерлер мен оны салатын орындарды көбейту жоспарланып отыр. Айта кетейік, соңғы тәулікте Қазақстан бойынша қатерлі індет жұқтырған 954 науқас анықталды. Сұрықсыз статистиканы бұл жолы Алматы және Нұр-Сұлтан қаласы бастап тұр. Бірінен 294 адамнан табылса, екіншісінде 127 азаматтың вирус жұқтырғаны белгілі болған. Ал Шымкент қаласында 17 адамнан қатерлі індет табылған. Оқушылар офлайн режимге көшкелі вирустың балалар арасында анықталу азаймай тұр. Тіпті жасөспірімдер арасындағы індеттің анықталуы 0,2%-ға көбейген. Есесіне Қазақстанда тумаумен ауырғандар саны екесе кеміген. Жауапты министр бұған азаматтардың екпалып, әлеуметтік арақашықтықты сақтап, және медициналық маскамен жүруі себеп болғанын айтады. Осылай деген министр көрсеткіштің өткен маусыммен салыстырғанда 2,2 есеге азайғанын жеткізді. С учетом постепенного запуска. Қазақстанда осы эпидемиялық маусымда ЖРВИ мен тұмау ауруының төмендеуі байқалады. Өткен эпидемиялық маусыммен салыстырғанда сырқаттану деңгейі 2,2 есеге азайды. Жеде респираторлық вирустық инфекциялардың төмендеуі тұрғындардың, оның ішінде халықтың осал топтарының тұмауға қарсы вакцина ектіруімен, маска режимін әлеуметтік қашықтық сақтаумен ұйымдасқан ұжымдардың оқшаулануымен. Ал ел премьер-министрі екпе алатындар қатарын арттыруды тапсырды. Үкіметтің бұл отырысында Асқар Мамин бұдан бөлек жауаптыларға бір қатар тапсырма берді. Премьер-министр адамдар көп жиналатын орындағы ойын сауық шараларына тыйым салып, алдағы мереке күндері тәртіп сақшылары мен мониторинг топтарының жұмысын күшейтуді тапсырды. Сонымен қатар министрлік өкілдері ауру ошақтарын назардан шығармай, шектеу шараларын қайта қарауға міндеттелді.